Еуразиялық экономикалық одақ елдері импорттық тауарды азайтып, өз өнімдерін ғана тұтынуы қажет. Оған мүмкіндік мол. Сосын, одақтас елдер бірігіп авиациялық компания құрса игі. Бұл бүгін тұңғыш президент елбасының жоғары еуразиялық экономикалық кеңестің мерейтойлық саммитінде көтерген бастамалары. Дәл осы жиында Нұрсұлтан Назарбаевқа кеңестің құрметті төрағасы деген атақ берілді. Әріптесім Рауан Мыңбаев ретімен баяндасын. Жоғары еуразиялық экономикалық кеңестің отырысы, одаққа мүше елдер көшбасшыларының бас қосуы, яғни бұл барлық бес тараптың күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді талқылайтын алаңы. Алқалы жиынның Нұрсұлтан қаласында өтуі тегін емес, себебі еуразиялық интеграциялық идеяның негізін қазақ көшбасшысы қалыптастырды. Бітер істің басына жақсы келер қасына. Жоғары еуразиялық экономикалық кеңестің отырысында тек одаққа мүше елдер емес, интеграциялық ұйыммен тиімді әріптестік орнатқан өзге мемлекеттердің де басшылары келді. Ұзын саны 6 президент пен 1 премьер тәуелсіздік сарайында бас қосты. Саммит алаңында мәртебелі меймандарды мемлекет басшысы қарсы алды. Армения, Қырғызстан, Ресей, Беларусь президенттеріне көрсетілген құрмет ерекше. Себебі бұлардың қай қайсысы да қазақ елімен сенімді серіктес. Бүгіннен бастап тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев жоғары еуразиялық экономикалық кеңестің құрметті төрағасы. Бұл атақты елбасыға беру жөніндегі бастама Ресей президенті Владимир Путин тарапынан көтеріліп, бірауыздан қолдау тапты. Отдельно. Еуразиялық интеграция идеясының авторы және бастамашысы Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа жеке құрмет көрсетуге рұқсат етіңіздер. Елбасының саяси көрегендігінің арқасында еуразиялық интеграция идеясы шынайы жүзеге асырылып, құрлықтың экономикалық сонымен қатар геосаяси ландшафттарын түрлендірді десек те болады. Сондықтан оның еуразиялық экономикалық одақтың қалыптасуындағы рөлін ескере келе, Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин Нұрсұлтан Әбішұлына жоғары еуразиялық экономикалық кеңесінің құрметті төрағасы атағын беруді ұсынды. Бұл бастамаға ұйытқы болған және қолдаған одаққа мүше мемлекеттің барлық басшыларына алғыс білдіремін. Жоғары еуразиялық экономикалық кеңестің төрағалық міндеті биыл Арменияға жүктелген. Сондықтан жыл аяғында Ереванда кең ауқымды тағы бір саммит өтуі тиіс. Ал бұл жолғы жиын мерейтойлық. Себебі еуразиялық интеграция жөніндегі идеяның, яғни Нұрсұлтан Назарбаев көтерген бастаманың жарияланғанына 25 жыл. Сондай осыдан тура 5 жыл бұрын елордада еуразиялық экономикалық одақ жөніндегі келісім орнады. Содан бері қыруар шаруа атқарылды. Вьетнаммен еркін сауда-саттық жасасу жөніндегі шарт жасалса, кезекте Сингапур, Мысыр, Сербия және Иран сынды елдер тұр. Жоғары еуразиялық экономикалық кеңеске төрағалық ету мен үшін үлкен мәртебе. Биыл жоғары еуразиялық экономикалық кеңес екі мерейтойды атап өтеді. Бұл өте маңызды оқиға. Еуразиялық экономикалық одақ біздің елдегі бизнес пен экономиканы дамыту үшін жаңа мүмкіндіктер беріп отыр. Еуразиялық экономикалық одақтың халықтық серіктестері арасындағы шеңбер бірте-бірте кеңейіп келеді. Дүниеде дүрдараздық артқан сайын бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, жағандық сын-қатерлерге төтеп беру халықаралық қауымдастықтың басты ұранына айналуы тиіс. Еуразиялық бестік Қазақстан, Ресей, Беларусь, Қырғызстан және Армения ұстанған негізгі бағыт осы. Ал Молдова мен Тәжікстан одақпен мүдделес елдер. Мы с вами создали уникальный экономический союз, который не был на нашей территории. И мы создали его на огромной территории, 20 миллионов квадратных километров, 14% мировой суши. Объединили возможности 5 стран, и мы занимаем первое место в мире по добыче нефти, 20% от мировой добычи, газа, урана 44%, ведущие позиции по углю, выработке электроэнергии 5% мировых и многим другим позициям, в том числе в сельском хозяйстве, который мы еще как следует не разработали. Еуразиялық экономикалық одақ бұдан да алпауыт құрылымға айнала алады. Оған мүмкіншілігі толық жеткілікті. Елбасы бүгін осылай деді. Оның үстіне одақты әлемнің 40-тан астам мемлекеті мойындап отыр. Мойындап қана қоймай, тиімді әріптестік орнатуға мүдделік танытып та келеді. Сондықтан кеңестің құрметті төрағасы 4 бірдей бастама көтерді. Мәселен, одақ елдері бірігіп ұшақ шығару ісін ойластыруы қажет. Ол өз кезегінде әлемдік нарықтарды игерудің тиімді жолы деді елбасы. Нужны проекты, объединяющие все страны-участницы, как, например, концерн Airbus в Европейском Союзе. Они становятся ядром. Надо признать, что в нашем объединении важное место занимает Россия, как производством, так и техническим потенциалом. Но тот же Airbus самолеты производится во многих странах Европы.
запасные части там, тут и так далее. И все страны привлечены, и все страны зарабатывают, и все страны предоставляют рабочие места. Почему нам не подумать о таком проекте в наших странах? Ну ладно, там Airbus там, или то же самое, по-моему, в Юго-Восточной Азии авиационные компании. Нам не хватает собственных внутрирегиональных самолетов, которые на короткие расстояния, мы можем их производить. Нам не хватает для сельскохозяйственной авиации, которую мы можем производить. Елбасының бұлай деуіне бірнеше мысал бар. Біріншісі Еуропалық одақ құрған ортақ авиациялық компания. Тағы бірі оңтүстік Азияда бар. Демек тәжірибе жаһандық. Соған сай бізде қамдана білуіміз қажет. Нұрсұлтан Назарбаев қазіргі сауда соғысы өршіп тұрған заманда жаңа стратегиялық жоспар әзірлеудің өзектілігін де атап өтті. Сол арқылы Қытай нарығына кең жол ашып, еркін тауар тасымалдау көзделіп отыр. Дегенмен бұл мақсаттарды жүзеге асыру үшін 2025 жылға дейінгі жол картасын әзірлеу қажет. Нам нужно наладить полноценное экономическое сотрудничество между Евразийским экономическим союзом, Европейским союзом, Шанхайской организацией сотрудничества, а возможно и в АСЕАН. Это непростые задачи, но если мы поставим задачу и будем вместе работать, можно продвинуть такие идеи. Смысл нашего евразийского пространства не в том, чтобы закрыться и сделать его более открытым сейчас глобальным взаимодействием. Ресей президенті көтерген бастамаларда Нұрсұлтан Назарбаевтың идеяларымен үндес. Мәселен, ол одаққа мүше мемлекеттердің азаматтары осы экономикалық бірлестік аясында жұмыс істейтін болса, еңбек өтілі зейнетке шығар алдында толық есепке алынуы қажет деді. Для этого в рамках нашего объединения разрабатывается единая информационная база данных. Қазір Еуразия кеңесі одаққа мүше мемлекеттерде қызмет атқарған адамдардың зейнет жасына жеткенде жұмыс өтілін есепке алуға қатысты маңызды құжатты әзірлеп жатыр. Бұл қарапайым қызметкерлер үшін өте маңызды. Бізге адамдардың қай елде жұмыс істегені маңызды болмайды. Оларға тиісті зейнетақы түптің түбінде төленетін болады. Ал Беларусь көшбасшысы одақтың ішкі мәселелерін шешу қажеттігін де еске салды. Себебі келісімдердің кейде толыққанды орындалмай жататыны бар. Надо отказаться от протекционистских решений на национальных уровнях. Келісімдер қатаң түрде сақталуы керек. Еркін тауар айналымына кедергі болмаса игі. Осы мақсатта Евразиялық комиссияның құзыретін кеңейтуді ұсынамын. Кадрлық мәселелерден бөлек, стратегиялық бағыттарды айқындау міндеті алдағы уақытта күн тәртібіне енгені дұрыс деп ойлаймын. Одақ аумағындағы кеден бекеттерінде кедергі болмауы тиіс. Тауар айналымы сонда ғана артады. Бұл бұған дейін Қырғыз тарапын жиі алаңдатқан мәселе. Однако наблюдается рост количества барьеров и ограничений. Кедендік төлемдерге қатысты мәселелер туындап жатыр. Қазақстанмен бұл проблеманы әлдеқашан шешіп алдық. Енді өзге елдер осыған үн қосса дейміз. Одақ ішіндегі сауда-саттық кедергілері инвесторлардың да қызығушылығын төмендетіп жіберуі мүмкін. Бұл кезек күттірмей шешілуі тиіс мәселе екенін Қасым Жомарт Тоқаев атап өтті. Таможенные и приграничные инфраструктуры. Кедендік бекеттердегі жүйелерді тез арада заманауи қалыпқа келтіру оңай емес. Дегенмен органдарымыз бірыңғай методология мен тәжірибелерді қолдануға жет. Импортталатын тауарлар түгелдей дерлік есепке алынып, кедендік бағасын анықтау ісі біркелкі жүргізілуі тиіс. Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, одақ елдері экономикалық тиімділіктің игілігін көруі қажет. Себебі өзара ықпалдастықтың нәтижесін ең алдымен халық сезінсе, дейді президент. Сондай-ақ жиында осыдан бір жыл бұрын Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған Еуразия жүрдек теміржол желісін қалыптастыру бастамасы талқыға салынды. Қазақстан тарапы бұл іс интеграцияның нағыз символына айналуы мүмкін екенін алға тартты. Ал саммитке қатысушы Молдова мен Тәжікстан президенттері өз елдерінің одақпен әріптестігі одан әрі арта түседі деп сендірді. Дастан Сейлханұлы, Ербол Дайыров, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24.